Мұқағали Мақатаев. Абысындар. Бірінің жары өлгенде, бірінің жары хабарсыз. Сұрапыл басқа төнгенде, кетіпті қара қағазсыз. Ажалға берген шығыны, бір аяқ, бір қол жоғалған. Кеудеде тірі шыбыны, бірінің жары оралған. Жалғанда тірлік тұрмыстың, бірінің жары дін аман. Көргенде жесір құрбысын, жесірден бетер жылаған, бірінің сыры біріне белгілі, бәрі тым қанық. Өткізген жастық күніне, күніне қайтар бір барып, сырларын бүгіп ішіне. Сыр мінез тату абысын, сездірмей тірі кісіге, сақтап жүр әйел намысын.